Шығыс кентінде орналасқан 4 лапы плюс жануарларды қорғау қоры бүгінде қиын күндерді бастан кешіруде. Орталықтағы тіршілік иелері қамқор жандардың көмегінің арқасында өмір сүруде. Қазір олардың тамағы мен керек жарақтар демеушілердің есебінен қамтамасыз етіліп отыр. Алайда мұнда шешімін таппай келе жатқан өзге де мәселелер бар. Мысалы, аталмыш орталық саяжай аумағында орналасқандықтан жануарлардың дауысы мен жағымсыз иіске тұрғындар жиі шағымданатын көрінеді. Сондықтан ұйым өкілдері жануарлар орталығын оқшаулау үшін арнайы жер бөлуді сұрайды. Бүгінде жануарларды қорғау орталығында 84 ит пен 45 мысық бар. Оларға 4 аяқты үй жануарларының тағдырына бейжай қарамайтын еріктілер қамқорлық жасайды. Мәселен, жануарлардың астын тазалап, күніне 2 рет тамақтандырады. Оларға қол ұшын созғандардың бірі бірінші топтағы мүгедек Юрий Печорский. Ол бұл орталық туралы 3 жыл бұрын естіген және құр қол келген емес. Мүмкіндігі шектеулі болғанына қарамастан Юрий Печорский бұл жолы 40 мың теңгеден астам қаражатқа жем мен тауық етінің жартылай фабрикаттарын жеткізіп берді. Я с детства очень люблю. Мен жануарларды бала кезімнен жақсы көремін. Әсіресе мысықтар мен иттерді. Олардың тағдырына бейжай қарай алмаймын. Қаңғыбас жануарларды көрсем, оларды міндетті түрде тамақтандырамын. Бұл орталыққа 8-ші рет келіп тұрмын. Осы жолы 45 мың теңгеге өнім сатып алып орталыққа әкелдім. 80-нен астам ит пен 40-тан аса мысық ұстау әлбетте оңай жұмыс емес. Оларда 9 адам кезекпен қарайды. Иттер тәулік бойы далада тұрады. Әр қайсының үйшігі мен тостағаны бар. Ал мысықтар болса жылы үйге жіберілген. Қазір бір бөлмелі ғимаратта 45 мысық бар. Жанашыр адамдар әкелетін жем барлық үй жануарларына теңдей бөлініп беріледі. Әрине, шағын саяжай учаскесінде жануарлардың көп болуы көптеген қиындықтар тудырады. Сонымен қатар үрген иттің дауысы мен жағымсыз иіс көршілерді мазалайтын көрінеді. Конфликт у нас. Бізде негізінен көршімізбен келіспеушілік бар. Оның айтуы бойынша біздің иттеріміз қат түргендіктен оған кедергі келтіреміз, мазасын аламыз. Түнде ұйықтай алмайды, 2 баласы бар. Бір жыл бұрын қала әкімі үйсіз жануарларға арналған баспанаға барған болатын. Жағдаймен танысқаннан кейін жер бөлу мәселесін қарастыруға уәде берді. Жақында еріктілерге жер телімінің берілгендігі туралы хабарланды. Ол Березовский ауылының жанында орналасқан. Бірақ аумақты аукционнан 7 миллион теңгеге сатып алу керек, немесе бөліп сатып алу қажет. Ал орталықта мұндай ақша болмағандықтан сырттан көмек келеді деген үміт бар. Қалай дегенмен де арамызда мейірімді және жанашыр адамдардың болғандығы қуантады. Я просто призываю всех. Мен барлық кәсіпкерлерді жануарларды қорғау ұйымына көмектесуге шақырамын. Өз тарапымнан қол ұшын созуға дайынмын. Оларда Еуропадағы ұйым сияқты дұрыс баспана болғанын қалаймыз. Айта кету керек, жануарларды қорғау орталығына арналған жерді бөлгенімен бұл барлық мәселені шеше алмайды. Бүгінгі күні жануарларды ұстау мен тамақтандырудан басқа, оларды емдеу және одан әрі зарарсыздандыру мәселесі тағы бар. Сонымен қатар, далада қалған жануарлардың саны азаймауда. Бүгінгі таңда Семей көшелерінде қанша қаңғыбас мысық пен ит жүретінін есептеу мүмкін емес. Біздің қалада заманауи баспана пайда болса да, бұл қаңғыбас жануарлардың мәселесін шешпейді. Сондықтан үйде асыраймын деп ит пен мысық алған адамдардың олар үшін жауапты екендіктерін есте сақтап, жануарларға тиісті күтім керектігін ұмытпаған жөн. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазиев, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.